Ер кісілерге неге алтын харам болды? Дініміз тыйған дүниенің астарында міндетті түрде үлкен мән жатады. Ертеде ислам діні ел арасында енді жайыла бастаған кезде мұсылманшылдықты қабылдаған бір бәдәуиге маңындағылар мысқылдап ислам дініне кіруінің себебін сұрағанда, сонда бәдәуи: «Исламды қалай қабылдамайын? Ол дін не десе, ақыл соны мақұлдап тұрады емес пе?» деп жауап берген екен. Сол секілді діннің кез келген тыйымында ойланып қарай білсеңіз, ақылға сиятын хикмет жатады. Алтын жүзік ер кісіге харам. Бұны пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлем болсын, көптеген асыл хадистерінде айтып өткен. Сондықтан да алтын жүзікке тыйым салынған. Ал тыйымның астарында жатқан хикметті жан-жақты түсіндіруге болады. Мәселен, медициналық тұрғыдан келер болсақ, алтын ер кісілердің еркекке тән гармондық тепе-теңдігін бұзады. Алтын ұрықтың баяу қимылдауына алып келеді. Себебі уақыт өте келе алтын бұйым тотыға бастап, химиялық реакцияға ұшырайды. Бұл жыныстық бездерге әсерін тигізіп, бұдан ер адам ұрпақсыздыққа душар болады. Ал бездердің функциясын бұзуға зәредей ғана алтын оксиді жеткілікті. Ең қызығы, аталмыш оксидтердің әйелдерге зияны жоқ көрінеді. Мамандардың айтуынша, әйел затының гармондық және жыныс жүйесі сыртқы әсерлерге төтеп бере алатындай етіп жаратылған. Сондай-ақ алтынның керісінше орта жасқа таяп қалған әйелдерге тигізер пайдасы бар екен. Әсіресе жүрек ауруы мен гипертонияға, қан қысымының артуына шалдыққан әйелдерге емдік қасиеті бар. Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлем болсын, алтын мен жібек ерлерге харам, ал әйелдерге халал деген хадисінің астарында жатқан көптеген хикметтердің бірі осы болса керек.